Сәлем достар, сіздермен бүгін астрономия және технология каналы. Және де бүгінгі біздің тақырыбымыз нейтрон жұлдыздары. Және бүгін біз нейтрон жұлдыздарын сіздерге түсіндіру арқылы жаңа ақпараттармен алмасатын боламыз. Онда біз бастаймыз. Нейтрон жұлдыздары салмақтары күн салмағынан 4-8 еседе үлкен жұлдыздардың жарылысынан кейінгі қалдықтары. Нейтрон жұлдыздары өте тығыз болады. Олар толығымен нейтрондар құрылып, өте қарқынды гравитациялық және магниттік өріске ие болады. Пульсар секундына бірнеше рет жанып өшіп тұратын айналғыш нейтрон жұлдыз. Пульсар 1 секунд ішінде 360 градусқа айналуы мүмкін. Құрылымы мен құрамы. Нейтрон жұлдыздардың көлемі өте кішкентай, алайда олардың салмағы аз емес. Көптеген нейтрон жұлдыздарының салмағы күн салмағының 1,5 еседей артық. Ғалымдардың пікірінше, олардың беткейі тегіс және ортасы өте тығыз болады. Беткейі тор тәрізді тәртіппен орналасқан қарапайым атомдық ядролардан тұрады. Нейтрон жұлдыздары беткейлерінде электронда ұшып жүреді. Нейтрон жұлдыздарының ішіне қарай жылжысақ, нейтрон тамшысы деп аталатын жерге жетеміз. Бұл тұста нейтрондар ядроларынан ағып шығады. Бұл аймақта көптеген нейтрондар мен электрондар орналасқан. Шаян пульсары шаян тұмандығының орталық жұлдызы. Ол өте жоғары магнитті және секундына 30 ретте айналады. Шаян пульсары ең жақсы зерттелген пульсарлардың бірі. Ол 1054 жылы шаян жаңа жұлдызы жаратылысының қалдықтарынан қалыптасқан. Жаңа жұлдызды Қытай, Жапон және парсы астрономдары байқаған. Вела пульсары Вела шоқжұлдызында орналасқан. Бұл 10 000 жылдай бұрын жарылған өте алып жаңа жұлдыздың қалдықтарына пайда болған. Пульсарлардың диаметрі 19,3 километрдей және секундына 10 ретте айналады. Бұл радио-оптикалық, рентгенді және гамма сәулелерінің қайнар көзі. Магнитар арасында зор магнитті өрісіне ие нейтрон жұлдызы. Магнитарлар жоғары қуатты электромагнит радиация әсері рентгенді және гамма сәулелерін бөледі. Қазір 13 магниттардың бары анық және тағы да 5 бар болуы мүмкін. SGR 1806 Жерден 50 000 жарық жылдай қашықтықта Мерген шоқжұлдызында орналасқан магнитар. Ол адамзатқа белгілі ең магнитті нысан. Оның магнитті өрісі Жердің магнит өрісінен 1000 триллион есе артық. 2004 жылы 27 желтоқсанда осы магниттар үстінде болған жарылыстың гамма сәулелері Жер атмосферасында жетті. Бұл күннің жүйесі сыртындағы ең жарық жарылыс болды. Чандра рентгенді обсерваториялық түсірген шаян пульсары. SGR 1900 Бүркіт шоқжұлдызында орналасқан магнитті жұлдыз. SGR 1800 секілді SG 1900-14-те өте магнитті нейтрон жұлдызы болып саналады. Жанында орналасқан жұлдызды жұтып жатқан қарақұрдым да бар. Мінекей достар, бүгінгі біз нейтрон жұлдыздары тақырыбын тоқталып сіздермен бір ақпараттармен алысып өттім деп ойлаймын. Ендігі видеомызда біздің тақырыбымыз шоқжұлдыздар. Екінші тақырыпты қозғайтын боламыз және ол шоқжұлдызында 88 шоқжұлдызы және шоқжұлдыз атаулары қалай қойылған, Гидра, теңіз жылына деген сияқты жұлдыздармен танысатын боламыз. Ал келесі видеода кездескенше достар.